Осыдан 5 жыл бұрын іске қосылған Макинск жылу оқшаулау зауытының өнімдері импорттық тауарлардан еш кем түспейтін. Нарықтағы сұранысы жоғары отандық өнім шығарады. Өндіріс қуаттылығы жылына 34 мың тонна дайын өнім. Минералды мақта Ресей, Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Монголия сияқты елдерге шығарылады. Зауыт жоғары технологиялық заманауы итальяндық және неміс құрылғылармен жабдықталған. Зауытта 200-ге жуық адам еңбек етеді. Өндірісте 40 адамнан 2 ауысым жұмыс істейді. Олардың жұмысы толық автоматтандырылған. Жұмыстың технологиялық желісін басқару менің басты міндетім. Шикізаттың құрғылары жүктелуінен бастап, дайын өнім болып шығуына дейінгі барлық процесс менің жеті бақылауымда болады. Техниканың істен шығып қалмауын, пеш температурасын қадағалау да менің қызметіме кіреді. Бұл өте жауапты қызмет. Себебі механикалық ақау немесе температура өзгерген жағдайда зауыттың қуаттылығы төмендеп, өнімнің сапасы да өзгереді. Жылу оқшаулауғыш дайын материалдарын өңдеу үшін шикізат бірнеше өңдеуден өтеді. Соның алғашқысы даламен және базаль табиғи тастары барган пешінде 1800 градус Цельсияда қыздырылып пайда болған мақта талшықтары химиялық өңдеуге өтеді. Негізгі міндетім ол химиялық реакциялар дайындап, осы мақтаға қоспа дайындаймын, химиялық реакциялар. Ол мақтаның жабысуына связка дейміз ғой, сол үшін керек болады. Мен химиялық реакциялар дайындаймын, оның ішінде бөліп айтсақ, бірінші реакция, екінші реакция ол смаламен байланысты. Карбамид пен суды араластырып мочевин дайындаймыз, және сульфат, және майлы қоспалар. Ол бәрі мақтаға келіп қосылады. Мақтаның сапасын артыру үшін. Мемлекет өз кезеңінде өнеркәсіпті дамытуға, экспорттық әлеуетті дамытуға қолдау көрсетуде. Байтерек Venture Fund акционерлік қоғамы инвестор. Оған қоса келер жылы кәсіпорын жылдық қуаттылығын 50 мың тоннаға дейін арттыру жоспарлаған. Жылу сақтау материалдарын дайындайтын кәсіпорын өңірдің жетекші өндірістерінің біріне айналды. Резагүл Шаменова, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.